Дабыл өті төтенше жағдай жол апаты. Аты жаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап сізге жеткізеді. Мақсат қорқыту емес, ескерту. Армысыздар эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Тізгінде мен Айғаным Күмісбек. Әлеуметтік желіде дәл осы видео көпті шошты. Кадрларда көк түсті киім киген үш ер адам мен тағы бір бала қатты ағыс алып кеткен баланы құтқару үшін артынан жүгіреді. Бір кезде екі адам суға секіреді, олардың бірі баланы құтқарып қалады. Бірақ форма киген тағы бір адам судан шыға алмай қалады. Енді сол адамды құтқару үшін тағы бірі суға секіреді. Алайда видеодағы екі адам да суға көзден ғайып болады. Төтенше жағдайлар министрлігі өкілдері видеоға қатысты пікір білдірді. WhatsApp мессенджері арқылы тарап жатқан видеоға қатысты. Қазақстан аумағында мұндай директор келген жоқ, кезекшіге қоңырау шалынбаған. Формада біздіке емес, деді төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли. Желіні шулатқан тағы бір ақпар, Бақытбек Есентаев мерзімінен бұрын бостандыққа шығады. Ол кім дейсіз бе? Әйгілі продюсер Баян Мақсатқызының бұрынғы күйеуі. Оған өз әйелін өлтірмек болды, сондай-ақ сексуалдық сипаттағы қылмыстар жасады деген айыптар тағылып, 9 жылға сотталған еді. Қапшағай қалалық сотының мәліметінше Баян Мақсатқызының өзі Бақытбек Есентаевты шартты түрде мерзімінен бұрын босатуға келісім берген. Еске сала кетейік, 2016 жылы Бақытбек Есентаевқа өз әйелін өлтірмек болды, сондай-ақ сексуалдық сипаттағы қылмыстар жасады деген айыптар тағылып, 9 жылға сотталған еді. Журналист Гүлмира Абықай өз Facebook парақшасында 8 қызды сергелденге салған Альфонс медицина қызметкері туралы жазба жариялаған еді. 8 қызды 8 миллион теңгеге алдап кеткен фельдшер жігітке іздеу жарияланды. Дертімен бірге жан жарасын емдеуге тырысып бағып, кейін қарызға кіргізіп қашатын жігітті сізде көрсеңіз 102-ге хабар беріңіз. Шымкентте отбасылық жанжалдың соңы адам өлімімен аяқталды. 48 жастағы ер азаматтың дене жарақатынан қайтыс болғандығы туралы полицияға жедел жәрдем бригадасы хабар берген. Тексеру барысында отбасылы ерлі зайыптының арасында туындаған жанжалдан ер адамның пышақ жарақатын алғаны белгілі болды. Аталған жайт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігімен адам өлтіру бойынша фактісі тіркелді. Қазіргі таңда қажетті сараптамалар тағайындалып болған істің барлық мән-жайын анықтауға бағытталған тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Ал Түркістан облысында 14 күн бұрын суға батып кеткен шетелдік студенттердің денесі әлі табылмады. Түркістан облысының құтқарушылары Төлебей ауданындағы Ақсу өзеніне батып кеткен үндістандық екі азаматты іздеу жұмыстарын жалғастырып жатыр. Бүгін екі шетелдік студенттің бірінің әкесі оқиға орнына келді. Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Нұрғали Жүнісов іздестіру жұмыстарының барысымен таныстырып, әрмен қарай жалғасатынын айтты. Айта кетейік, 26 маусым күні сағат 20:10 Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің кезекші диспетчерлік қызметінің пультіне Төлебей ауданының Ханарық ауылынан 5 шақырым жерде орналасқан Ақсу шатқалындағы Ақсу өзенінде 2001 жылы екі студенттің белгісіз жағдайда суға түсіп батып кеткені туралы ақпарат түскен болатын. 21 студенттен құралған топ Шымкент қаласынан келген, барлығы Оңтүстік Қазақстан медицина академиясында оқитын үндістан азаматтары. Жалғастырамыз. Қызылордада сұйық зат тиелген шетелдік жүк көлігі жанып кетті. Қызылорда облысында сұйық зат тиелген шетелдік жүк көлігі өртеніп кетті. Оқиға бүгін 12 шілдеде сағат 7:53 Самара Шымкент тасжолының Арал ауданы аумағында болған. Жергілікті 112 құтқару қызметіне жол бойында жүк көлігінің өртеніп жатқаны жөнінде хабарлама түскен. Аталған шақырту бойынша нөмір 3 өрт сөндіру бөлімі оқиға орнына аттанды. Барлау жұмыстарының нәтижесінде тасжолдың 1311 шақырымында Түркиядан Қырғызстан астанасы Бішкекке бара жатқан фураның тіркемесіндегі сұйық зат толық жанып жатқаны анықталды. Көлік жүргізушісі аман, өрт 9:25 толық сөндірілді деп мәлім етті. Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметіне. Оқиғаның мән-жайы анықталып, шығын мөлшері есептеліп жатыр.
Түркістан облысының тұрғындары екі қап есірткімен ұсталды. Көлік полициясының қызметкерлері Түрксіб станциясының күзетілетін өткелінде ВАЗ-2106 автокөлігін тоқтатып, оның жүк салғышынан екі қап қарасора есірткі затын тәркіледі. Автокөлік жүргізушісінің айтуынша, ұсталғандар оны индрайвер қосымшасы арқылы такси жүргізуші ретінде Луговой ауылына дейін алып бару үшін жалдаған. Сараптама нәтижесі бойынша тәркіленген зат салмағы 10,5 келі болатын, кептірілмеген марихуана екені анықталды. Күдіктілер Жамбыл облысының уақытша ұстау изоляторына қамалды, осы фактіге байланысты Қылмыстық кодексінің 296 бабының 4 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Ал Шымкентте бір аптада 237 қылмыс тіркелген, оның ішінде 58 ұрлық, 102 алаяқтық, 2 бұзақылық, 2 тонау мен 2 денсаулыққа ауыр зиян келтіру және 3 есірткімен байланысты қылмыс анықталды. Полицейлердің жедел әрекетінің нәтижесінде орын алған қылмыстардың 72% ашылды. 2022 жылдың 4 мен 10 шілде күндері аралығында Шымкент қаласы полиция департаментінің жедел басқару орталығының 102 арнасына 897 әртүрлі сипаттағы қоңыраулар шалынған. Оның 3487-сі тергеуге алынып, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілді. Жедел басқару орталығының бейнебақылау тобының инспекторлары мен сыртқы бейнекамералар арқылы бір қылмыс ізін суытпай ашылған. Атап айтқанда, автокөлік заңсыз иелену. Нөлдік төзімді қағидасы және әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 1278 хаттамалар толтырған. Біздің назарға іліккен оқыс оқиғалар легі осындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін дабыл телеайдарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың төтенше жағдай мен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 877-661-4141 WhatsApp нөміріне видео материал жолдасаңыз да болады. Келесі кездескенше, сақ жүріңіз.